10 сотық жер оңды солды үлестірілмейді деп ұрандатты жоғардағылар. Қарапайым баспана салуға қажет жерді алуды қиындатып жатыр дейді. Қалай дегенмен де бұл турасында Егов куәгері анық білет. Гүлеке Кешшар, енді сол ұлтарақтай жердің өзіне қолымыз жетпей қалуы мүмкін бе? Кешшар ғалым, 10 сотық жерге қатысты сауалы әрбірімізді алаңдататыны анық. Бұл ретте көрермендер көтерген сұраққа жауапты министрліктен алған едім. Сәл кейін толық түсіндіретін боламын. Одан бөлек тегін балабақшалар туралы да айтарым бар, арнадан алыстамаңыздар. Өткен шығарылымда Астана бойынша мектепке дейінгі ұйымдарға тегін баратын бүлдіршіндерге қатысты ақпаратқа тоқталып едік. Артынша өзге өңірлерде тұратын көрермендеріміз редакцияға хабарласып, біздің облыста мұндай жеңілдік қарастырылған ба деген сұрақтар қойды. Сіздер үшін өңірлердің білім басқармаларына хат жолдап, мемлекет басшысының тапсырмасы қалай жүзеге асып жатқандығы туралы сұрадық. Мысалы, Шымкент білім басқармасының ресми ақпаратына сәйкес, 1 қыркүйектен бастап 1800 атана өтініш жазған екен. Басқарма құжаттарды тексеріп мақұлдаған. Ата-аналар тарапынан бүгінгі таңда құжаттамалары жинақталуда. Егер құжаттамалар расталған құжаттамалар білім беру ұйымдарында арнайы комиссиямен зерделеніп, нақтыланып, комиссия арқылы ұсынылған жағдайда ата-аналарға бір реттік көмек берілетін болады. Ал Алматыда қала әкімінің қаулысына сәйкес 1 қыркүйектен бастап 5672 бала балабақшаға тегін барып жүр. Бүгінде бұл шаһарда 39 мыңнан аса бүлдіршін мектепке дейінгі біліммен қамтылған екен. Басқарма бекіткен арнайы санаттар бар. Оның ішінде жетім балалар мен ата-анасының қамқорлығынсыз қалған балалар, көп балалы отбасының балалары, атаулы әлеуметтік көмек алуға құқығы бар отбасыларынан шыққан балалар, ерекше қажеттілігі бар балалар. Ол үшін ата-аналар өзінің балабақшасына барып, керек құжаттар тізімдері бізде балабақшаларда бар, сол құжаттарды өткізу қажет. Түркістан облысы әкімдігі әлеуметтік осал топтан шыққан балаларды балабақша мен тегін қамтамасыз ету үшін бюджеттен 496 миллион теңге бөліпті. Осылайша 9250 отбасы мемлекеттің көмегіне ие болады екен. Ал солтүстік Қазақстан облысы Петропавл қаласында 303 баланың асауқатына жеңілдік берілген. Толық ақпаратты өзіңіз барып жүрген мемлекеттік балабақша әкімшілігінен сұрай аласыз. Ал Жамбыл облысында бүгінгі күні 11326 бүлдіршінге мемлекеттік қолдаудың шарапаты тиген. Ол үшін қазынадан 425 миллион 678 мың теңге қарастырылған. Бұл өңірде де арнайы 5 санат бекітілген. Айтпақшы, кейбір өңірде мемлекеттік тапсырыспен жұмыс істейтін балабақшаға ақпарат ларға да жеңілдік қарастырылған. Мысалы, Қостанай облысында жетім балалар, ерекше білім беруді қажет ететін бүлдіршіндер, көп балалы отбасылар, ең төменгі күнкөріс деңгейінде өмір сүретін отбасыларынан шыққан тәрбиеленушілер дәл осы қолдауға ие бола алады. Қарағанды облысында әзірге 255 бүлдіршін тегін тамақпен қамтылған. Жергілікті әкімдік ата-ананың тиісті құжаты түгел болса жеткілікті деп отыр. 1 мамырдан бастап мемлекеттік мектепке дейінгі ұйымдарда және мемлекеттік тапсырыстағы жекеменшік мектепке дейінгі ұйымдарда атаулы әлеуметтік көмек алуға құқығы бар әлеуметтік осал отбасыларынан шыққан жанұяларға балаларына тамақтану үшін шығыстар толық көлемде өтеледі. Ол үшін бюджеттен 30 миллион теңге бөлініп отыр. Абай облысының бүлдіршіндері де жеңілдіктен қағылған жоқ. Әзірге өңір бойынша 5181 бала мемлекеттік қолдауға ие. Бұл сан әлі де толықтырылуы мүмкін. Ақмола облысында 6000 баланың ата-анасы өтініш жазыпты. Сондай-ақ Батыс Қазақстан облысы, Жетісу, Ұлытау, Павлодар, Маңғыстау, Атырау мен Ақтөбе облыстарының білім басқармалары мәлімдегендей, аз қамтылған отбасынан шыққан балаларға тегін тамақ үлестірілген. Айтпақшы, санат бәрінде де бірдей. Ал Қызылорда мен Алматы облыстар бойынша қолымызға нақты ақпарат түскен жоқ. Балабақша турасында келген біраз сауалға жауап берген деймін. Енді мемлекеттен берілетін тегін 10 сотық жерге қатысты өзгерістерге тоқталайын. Заңға сәйкес жеке тұрғын үй құрылысы үшін жер телімін беру ережесіне өзгерістер енгізіліпті. Өздеріңіз көріп тұрғандай, ең әуелі жеке тұрғын үй құрылысы үшін жер учаскелерін алу үшін кезекте тұрғандардың тізімі электронды форматқа көшірілді. Қайтыс болған, тұрақты тұруға кеткен азаматтар автоматты түрде кезектен шығарылады. Қалғаның тізімді өздеріңіз көріп тұрсыздар. Электронды тәртіпке көшіру. Өткен әкімдіктер өздері қаулы қабылдайды мына жерде. Біреуі архитектура сен бөлесің деп бере салады. Егер де басқасымен келіспесе сен бөлесің деп
жібересін атты. Сондықтан бұл жерде ең негізгі бәрін электрондық тәртіппен көшіреміз. Қысқасы былай, әдеттегідей кез келген азамат жер кезегіне тұру үшін Егов сайты арқылы өтініш жолдайды. Өңірді таңдайды. Өз кезегінде жергілікті әкімдік инфраструктурасы бар жоғына қарамастан жерге кезекке тіркейтін. Ал жаңа қаулыға сәйкес енді жергілікті әкімдік тек инженерлік желілер тартылған дайын жерді ғана ұсына алады дейді министрлік. Менде әзірге осы, сенбінің кешінде айнада жүздескенше.